Армыстар ардақтаған ағайын ипотекалық дәрігер YouTube каналыма қош келдіңіздер есімім рүстем болады дәл қазіргі видеода сіздерге әскери баспана бағдарламасына қалай өтінім беру керектігін көрсететін боламын яғни нұсқаулық құрметті достар қабыл алыңыздар егер сіздің ішкі істер органында ұлттық қауіпсіздік қызметінде арнайы қызметте немесе қорғаныс министрлігінде істейтін жаңағы әскери азаматтар мен азаматша таныстарыңыз болса дәл осы видеоны сол кістерге таратыңыздар құрметті достар ол үшін не істейміз google сайтынан жай ғана баспана маркет деп тереміз яғни болмаса отбасы банк нүкте kz деген сайтқа кіреміз міне бұл отбасы банкінің арнайы мүлік порталы сіздерде міндетті түрде ноутбук болу керек мүмкіндігінше немесе дербес компьютер болу керек интернетке қосылған дәл әскери баспана құрметті достар биылғы жылы яғни 2022 жылы балдық жүйемен есептелінетін болады яғни негізгі тізім қосымша тізім құралады яғни кім отбасы банкінде жақсы ақша жинады кімнің вознаграждениесі жақсы яғни банктен түсіп жатқан сыйақысы сол азамат ұтады яғни қанша лимит бөлінетіні әлі белгісіз дегенмен де сіздерге бейне нұсқаулықты осылай көрсеткім келді құрметті достар естеріңізге сала кетейін құдай қаласа әскери баспана жиырмасыншы немесе 25 бесінші июльде басталады осы айда және 23 үшінші августке дейін созылады яғни бір ай бойы өтінім қабылданады Сонықтан ертең әскери баспана басталады дегенде бас салып мына порталға барлығыңыз кіріп егов сайты сияқты мына портал жұмыс істемей қалмай жүрмесін себебі елімізде білесіздер ғой қазақстан республикасында ішкі істер мен министерство өте көп қызметкерлер жұмыс жасайды бір ай бойы өтінім қабылданады кім ерте өтінім берді ол маңызды емес құрметті достар ең маңыздысы сіздің вознагражденияңыз ары қарай құрметті достар мына порталға кіргеннен кейін оң жақ бұрышында деген кнопка бар соған басасыздар мына жерден тілді ауыстырып алсаңыздар да болады орыс тіліне немесе қазақ тіліне войти деген кнопканы басқаннан кейін алдыдарыңызда осындай ақпараттық бет ашылады мына жерге өздеріңіздің нөмір телефондарыңызды жазасыздар міндетті түрде ұялы нөмір телефондарыңыз отбасы банкінде тіркелген болу керек астына өздеріңіздің жаңағы парольдарыңызды жазасыз отбасы банк жүйесіне тіркелген кезде өздеріңіз ойластырған пароль егер сіз ол құпия сөзді яғни парольды білмесеңіз одан қамықпаңыз мына астында забыл пароль деп тұрады иә парольді ұмыттым деген яғни қайтадан жаңа пароль ойластырамыз Забыл пароль дегенді басамыз мына жерге по номеру документа немесе по альтернативному счету деген болады егер сіз өзіңіздің депозит ашқандағы альтернативный счетты білсеңіз соны жазасыздар оны білмесеңіздер онда номер документа яғни жеке куәліктің артқы жағындағы номер оны қазір сіздерге көрсетейін мынау мысалы сіздердің жеке куәліктеріңіз болса міне оның артқы жағында оң жақ бұрышында мынандай номерларыңыз бар әр адамның өзінің жеке нөмірі дербес осы нөмірді жазасыздар құрметті достар номерді жазғаннан кейін мысалы наглядно сіздерге қазір көрсетейін пример ретінде міне өзімдікін жазып көрсетіп жатырмын ары қартай мына жерде мен өзімнің сол отбасы банкіне тіркелген нөмірімді жазамын міне нөмірімді жазамын да деп жіберемін маған отбасы банкінен смс хабарлама келу керек міне смс хабарлама кетті мына жерде мен енді смс хабарламаны қазір тосамын отбасы банкінен міне отбасы банкінен келді никому не говорит деп тұр оны мен аламын да былай мына жерге жазамын да мына жерге мен робот емеспін деген тетікшені басамын ары қаратай далее деген кнопканы басамын далее деген кнопканы басқаннан кейін мына жерде менде ақпараттық бет ашылады яғни пароль ойластыру керек міне мына жерде ешкім ұмытпайтын өздеріңіз ұмыт қалмайтындай ешкімге көрсетпей осылай пароль ойластырыңыздар бір жеті сегіз символдан тұру керек басында жаздыңыздар одан кейін мына жерде міне соңында тағы да жазасыздар парольдарыңызды міне парольдарыңызды жазасыздар да сохранить и байты деген кнопканы басасыздар енді құрметті достар мынандай мәселе болуы мүмкін сіздің нөмір телефоныңыз ауысып кетуі мүмкін да яғни басқа нөмір сізде уже ол кезде не істейміз құрметті достар ол кезде де қорықпаймыз Google сайтынан отбасы банк деп тереміз да отбасы банкінің ресми сайтына өтеміз міне ресми сайтына өтеміз да мына оң жақ бұрышында қараңыздар мына жерге мына мышканы жылжытсаңыздар мына жерде заказать звонок деген бар яғни кері байланыс осыны басамыз да мына жерге цель обращения деп тұр ғой осы жерде мін другие операции дегенді таңдаймыз мына жерде ә, изменение реквизит клиента дегенді таңдаймыз өзіңіздің атыңызды фамилияңызды нөмір телефоныңызды жазасыз да мына жерде мен робот емеспін дейсіз да дейсі, жібересіздер яғни yani, отбасы банкінің бейне операторлары бейне яғни yani, видеозвонокпен сіздерге хабарласып нөмір телефондарыңызды өзгертіп береді міндетті түрде жеке куәліктеріңіз қолдарыңызда болу керек бұл бір жолы яғни онлайн ешқайда бармай ақ өзгерте саласыздар ал ең оңай жолы өзіңіздің қалада мекен жай бойынша отбасы банкінің бөлімшесіне барып талон алып өзгерте салған әлде қайда оңайырақ нөмір телефондарын сөйтіп өзгерте саласыздар өзгерткеннен кейін жаңағындай мен сияқты регистрация жасайсыздар да өздеріңіздің жеке кабинеттеріңізге кіресіздер ары қаратай оның бәрін енді түсінікті иә енді жеке кабинетке кіреміз бұл сайтта кішкене ұм, өзі сайт баяу жұмыс жасайды бұл интернетке байланысты емес себебі бұл сайтта бұл порталда көп деген мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асып жатады ол жерде жаңа екінші нарықтан пәтер сатып алу өз үйім бағдарламасы бақыт отбасы бар шаңырақ бар нұрлы жер әскери баспана деген сияқты сондықтан сайт өзі баяу жұмыс жасайды оған қатты көңіл аударып мән берудің қажеті жоқ ары қаратай құрметті достар өзі айттым ғой иә жиырма бесінен жаңағы жиырма үшінші ав, ә, августке дейін иә өтінім қабылданады бір ай бойы одан кейін жиырма төртінші август күні құдай қаласа мен примерно айтып жатырмын сіздерге результаты шығады яғни yani, кім өтті кім өтпеді деген сияқты яғни yani, основной список дополнительный резервный список деген сияқты екі тізім құралады негізгі тізім жаңа қосымша тізім деп негізгі тізімге өткен азаматтар сіздерде екі ай уақыт болады яғни yani, 25 бесінші августтен бастап 23 октябрьге дейін өздеріңіз қалаған үйді тауып жаңағы ә, банкке келіп оценкасын жасатып төлем қабілетінен өтіп уже ә, займ рәсімдеп үлгерулеріңіз керек 23 үшінші октябрьге дейін яғни примерно сіздерге екі ай уақыт береді міне құрметті достар жеке кабинетке кірдіңіздер осылай мына жерден банктің программалары деген бар дәл осы жерде міне военный продукт деген бар көрдіңіздер ма яғни мынау военный продукты дегенді басамыз банктың бағдарламалар бөлімшесіне өтіп сіздерге мынандай ақпараттық бет ашылады дәл осы парақшада сіздер әскери баспана бағдарламасының талаптарын шарттарын толыққанады танысаңыздар да болады қандай құжаттар жинау керек оны мен де таныссаңыздар да болады заемщик мысалы созаемщик қандай документ жинау керек e, үйді сатып жатқан азаматтардан қандай құжаттар керек барлығы түгел жазылған құрметті достар ерінбей тек қана оқу ғана қалады сіздерге міне ең маңыздысы мына подать заявку деген тетікшені басасыздар осы тетікшені басқаннан кейін сіздерге смс код келеді отбасы банкіне сол кодты тересіздер содан кейін растайсыздар болды осылай міне өтінім бересіздер құрметті достар бүгінгі видео пайдалы болды деп ойлаймын Мен каналыма жазылуды ұмытпаңыздар барлық әскери азаматтарға тұрғын үй төлемдерін алатын азаматтарға осы видеоны таратыңыздар сау саламат болыңыздар